Армысыз қадырлы көрермен, жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше елде індет жұқтырғандар саны 66895-ке жетті. Оның ішінде жазылып шыққандар 40256 адам болса, өкінішке қарай бұл індеттен көз жұмғандар саны 375 адам. Мемлекет басшысының тапсырмасымен мұқтаж жандарға үкімет шілде айына 42500 теңге көлемінде әлеуметтік көмекті тағайындады. Бұл төлемнің үшінші кезеңі қалай жүргізіледі? Көмек алудың ендігі шарттары қандай? Бүгін осы мәселе төңірегінде әңгіме өрбітеміз. Айтамыз, қадірлі ағайын, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Қандай да бір мазалап жүрген сауалдарыңыз болса, 42500 теңге төлемге қатысты хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген, WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хат жазыңыздар, қоңырауларыңызды күтеміз. Ал бүгінгі студия қонақтарымен таныстыра кетейін. Облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқарма басшысы Маржан Мұратқызы, сондай-ақ Алматы облысы бойынша мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорының бас маманы Ерқанат Әбдірақымов. Қонақтар, қош келдіңіздер. Сәлеметсіз. Алдымен көрермендерге тағы бір рет түсіндіріп айтып кеткеніміз артық болмас. Бұл төлем кімдерге тиесілі, оны кімдер қалай алады? Рахмет, мен жауап берейін. Бұл төлем жаңағы барлықтарыңызға мәлім болып отыр. Бүгінгі күннен бастап, мынау Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің 2020 жылғы 16 шілдедегі 283 бұйрығыменен бұйрығы бекітілді. Шектеу шараларын енгізуге байланысты кірістен айырылу жағдайы бойынша бір жолға әлеуметтік төлемді жүзеге асыру туралы қағидасы қабылданды. Ол 16 шілдеден бастап міне өзінің қолданысына енді. Бүгіннен бастап 17 шілдеден аудандық және қалалық әкімдіктерде барлық штабтар өздерінің жұмыстарын жаңғыртып, өтінішті қабылдауға кірісіп кеттік. Бұл төлемді кімдер ала алады? 5 категориядағы азаматтар ала алатын болып бекітілген ережеде. Жалақы сақтамайтын жұмыста жүрген жұмыскерлер. Яғни бұл жұмыскерлер үшін оларға жұмыс беріп отырған адамдар, жұмыс берушілері өз өтініштерді тапсырады. Өтініште барлық жалақы сақталмайтын демалыста жүрген жұмыскерлердің тізімін бекітеді. Дара кәсіпкерлер, жеке практикамен айналысатын адамдар, азаматтық құқықтық сипаттағы шарттар бойынша кіріс алатын жеке тұлғалар, яғни нысанасы жұмысты орындау, қызмет көрсету болып табылатын азаматтар. Салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы Республика кодексінің 774 бабына сәйкес бірыңғай жиынтық төлем төлеушілер осы 42500-ге өздерінің өтініштерін бере алады. Жақсы, енді күні кеше ғана осыдан бір екі күн бұрын тіпті кеше де министр Нұрымбетов мырза мәлімдеме жасады. Жаңа мына атаулы әлеуметтік көмекті рәсімдейтін сайттар дейміз ба, портал дейміз ба, егов, еңбек.кз, одан кейін телеграм бот арқылы солардың барлығының бүгін іске қосылатындығын айтты. Иә, мұның алдында 42500-ді тағайындаған уақытта егофтың етпетінен түсіп қалатынын бәріміз білеміз. Дәл қазір сайттардың сықпыты қалай? Қалай жұмыс істеп тұр? Кеше күннен бастап, яғни практикті түрде қызмет жүзеге аса бастады. Бұл практикті түрде қызмет дегеніміз өтініш тапсырмай, жаңағы алушыға телефон номеріне SMS хабарлама жіберу арқылы, яғни сіз шектеу шараларына байланысты кіріссіңізден айырылдыңыз ба деген үлгіде SMS хабарламалар жіберіліп отыр кешеден бастап. Ол бірыңғай жиынтық төлем төлеушілерге жіберілді, жаңағы практикті қызмет түрде. Бүгіннен бастап жаңағы дара кәсіпкерлер, жеке кәсіпкерлер, сосын азаматтық құқық сипаттағы шарттар бойынша жұмыс істейтін азаматтар бойынша төлемге өтініш қабылданады. Ал 19-нан бастап мемлекеттік жұмыс берушілер тарапынан өтініштер қабылданады. Яғни жалдамалы жұмысшыларға жұмыс беруші тарапынан өтініш тапсыруды жүзеге асырылады. Демек, менің түсінгенім, біз дәл қазіргі мынау 3090 уақытында егофқа көп жүгінбейміз ғой, алғашқы 290-ды алғандарға автоматты түрде төлене ме бұл төлем? Сосын бірыңғай жиынтық төлемді 290, 1090-ды алған азаматтар қайтадан төлеуі міндетті ме? Бұл жерде түсіндіре кететін жағдай, жаңағы бірінші төлем болған кезде, ол кезде республикада төтенше жағдай енгізілген болатын. Сондықтан экономиканың басым көпшілік секторлары ол кезде шектеу салынып жұмыс жасаған жоқ. Сондықтан бүгінгі күні жағдай ондай емес. Экономиканың көп секторлары жұмыс жасап тұр. Ішінде біраз түрлері ғана шектеу шараларына түсіп отыр. Сондықтан ол төлемді бірінші алған адамдарға автоматты түрде аудару
бүгін мүмкін емес, және заңға қайшы болып келеді. Сол кезде жұмыссыз қалғандар, шектеуге түскендер бүгінгі күні қалыпты түрде жұмыс жасап, өзінің ақысын алып отыр. Сондықтан бұл жерде СМС келген кезде, адамның телефонына СМС келген кезде, оған мен әлі де сондай жағдайдамын, әлі де менің сәрекетім сондай шектеуде тұр деп жауап берерсіз бұрын, артында жауапкершілік бар екенін білу керек. Яғни бүгінгі күні сіз жұмысыңызды істеп тұрсаңыз, жалақыңызды алып тұрсаңыз, және де карантиндік шектеулерге, іс-шараларға түспесеңіз, онда ол СМС-тен бас тартқаныңыз заңды болады. Енді қалған жаңағы салалардан электрондық үкімет веб-порталы әлі де жұмыс жасайды, телеграм-бот каналдары жұмыс жасайды, еңбек.кз порталдары арқылы беруге болады, и және мобильді қосымшалар арқылы өз өтініштерін беруге болады. 290 азаматтар өтініштерін өздері жіберді барлығын. Ендігі шарт жұмыс беруші тарап өтінішті жіберу керек деп жатыр. Мәселен, жұмыстан шығып қалдым мен мамыр айында. Мен не істеуім керек? Егер де жұмысшы мамыр айында осы шектеу шараларына байланысты, жұмыс тоқтап қалуына байланысты жұмыстан шығып кеткен жағдайда, бұл төлемге өтініш тапсыра алмайды. Біздің мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан жұмысынан айыруына байланысты әлеуметтік төлем бар. Сондай төлемді алады. Ол төлемді алу үшін жаңағы өзінің тұрғылықты мекенжайы бойынша жұмыспен қамту орталығына жұмыссыз ретінде тіркелу керек. Жаңағы жұмыссыз ретінде тіркелердің алдында жұмыспен қамту оларға жұмыс ұсынады өзіне тиесілі. Ал егер ол жұмысты қабылдамай, бас тартқан жағдайда, бұны жұмыссыз ретінде тіркейді. Сол жұмыссыз ретінде төлем жасалына бере ме? Бас тартқан жағдайда жұмыстан. Жоқ, бас тартқан жағдайда бұл кісі жұмыс ретінде тіркелмей тұрады ғой. Бас тартқан жағдайда бұл кісі жұмыс ретінде тіркейді бұл кісіні. Сол тіркеген жағдайда проактивті қызмет ретінде жаңағы бұл кісіге жұмысынан айыруына байланысты әлеуметтік төлем сол жерден бір терезеден өтініш тапсырылады. Яғни бұл еңбеккерлер әлеуметтік төлемнің басқа түріне ілігеді, бірақ мынау 42500-ге емес. Өйткені бұл тек жалақы сақталмайтын демалыста жүрген азаматтар ғана. Жақсы, түсінікті. Әлеуметтік желіден де бізге хаттар түсіп жатыр екен. Соның бірін оқып берейін. Сәлеметсіздер ме? Көп балалы анамын, 5 балам бар, мектеп жасындағы балалар. Маған 42500 теңге тағайындалама. Мен бір рет алғам, қазір еңбек демалысындамын, дейді. Жоқ, еңбек демалысында болған жағдайда төлемақы төленбейді. Бұл жерде былай. Атаулы әлеуметтік көмек алушы көп балалы аналар, оларға заң бойынша жұмыс жасауына болады, және олардың басым көпшілігі жұмыс жасайды. Сол жұмыс жасап отырған аналар осы шектеу шараларына байланысты жұмыссыз қалған жағдайда жеке кәсіпкер болса өз аттарынан өтініш береді. Ал егер олар бір кәсіпорынның не ұйымның қарамағында істесе, олар үшін жұмыс беруші арыз береді. Бірақ бұл жерде ол тұрақты түрде осы бірінші жарты жылдықта жұмыс жасап отырған азамат болу керек. Ал әрдайым үйінде отырып, және де ЕСП дейміз ғой, ЕСП-ні бірақ рет төлеп, жаңағы қалған уақытында еңбек демалысында болған адамдарға 42500 тағайындалмайды. Көрермен айтады, бір рет тағайындалған дейді. Ол төтенше жағдай кезінде. Төтенше жағдай кезінде. Я, халық ішінде көп талқыланғаны декреттік демалыста отырған аналар мен студенттердің жай күйі болған. Бұл жолы қалай болмақ? Мұны айта кетейік. Енді жауап берсін ба? Декреттік демалыста отырған әйелдер, егер баласы бір жасқа толмаса, ол мемлекеттен жаңағы бала туылына байланысты, және баласын бір жасқа дейінгі төлем алып отыр. Жаңа жұмыс істеп отырса, мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру оның әлеуметтік төлем алады. Егер жұмыс істемеген ана болса, республикалық бюджеттен жәрдемақы алып отыр бір жасқа дейін. Олар өткізе алмайды. Ал егер баласы бір жастан асып кетсе, егер де бұл кісі жаңағы жеке кәсіпкерлікпен айналысып, жаңағы бірыңғай жиынтық төлем мен жеке өзім жұмыспен қамтып отырған жағдайда осы төтенше жағдайға байланысты, осы шектеуші шараларына байланысты жұмысы тоқтап тұрса, онда өтініш бере алады. Ерғанат мырза, енді мынау осының бәрін 290 бойы халыққа түсіндіріп келе жатырмыз. Бұл үкіметтен ешқандай көмек алмайтын, жалақысынан айырылған азаматтарға ғой, жалпақ тілмен айтқанда жұмысынан айырылған, айлығы сақталмаған азаматтарға 42500 теңге тағайындалады. Ешбір жерде жұмыс істемеген азаматтар, үйде отырған аналар да осы қатарда ма? Ешқандай жұмыс істемеген, тек қана бала тәрбиесімен отырғандар. Енді қараңызшы, бұл қағиданың атауы шектеу шараларына байланысты кірісінен айырылған жағдайда төленетін төлем. Яғни жалақысы сақталмайтын демалыста отырғандарға төленеді.
Бұл тікелей себебі шектеу шаралары. Жеке кәсіпкер жаңа біз айтып өттік электрондық үкімет веб-порталы, еңбек.кз порталы. Енді біз бүгінгі күнге министрліктен алып отырған ақпаратымызға сәйкес бір күннің ішінде 25 мыңға жуық арыз түсіп отыр. Өз тарапымыздан біз сұрар едік, шамалы сабырлық сақтап, кішкене бұл жүйенің қалыптасып жұмыс жасап кетуіне мүмкіндік беріп, енді бұл өтініштерді қабылдау мерзімі 1 қыркүйекке дейін болып отыр ғой. Сәл шыдамдылық танытқанға өтініш жасар едік. Қазіргі күні барлық порталдар іске қосылды. Тестілік режимде барлықтар жұмыс жасап тұр. Тағы да күннен күнге олардың жұмысы жақсарады, жұмысы қалыптастырылады, қалыпқа келтіріледі. Жақсы, Маржан ханым, бізге хабарласқан көрермен бар екен, қазір жалғастырамыз, байланысқа қосып көрейік. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Амансыз ба, сауалыңызды қоя беріңіз. Тыңдап тұрмыз. Уалейкум ассалям. Сұрағыңызды қоя беріңіз, көрермен. Мен әлі күні бой осы естідім 47-42500-ді төлейді деп. Алло. Теледидарыңыздың дауысын басып қойыңыз, көрермен, өтініш. Батыл отыр телефон. Айта беріңіз. Мен 47500 туралы соны айтайын деп отырмын да. Бағана звондап едім, неге сапчек етіңдер деді. Ой, қалцентр, ой, 47500 еңбек төрт нүкте кей жатқа. Оған да ала алмай қойдық. Сауалыңыз, көрермен. Ой болған, енді сонан кейін мына әйелім өзім мүгедек еді. Соған, әгі жәрдемақы төлемек десе де, соны берілей ма, берілмей ма, сол жағдайын білейін деп едім. Рахмет, көрермен, сауалыңызға, сауал түсінікті шығар. Мынау өтінішті бірінші рет өткізейін деп тұрған азаматтар кімге қалай жүгіну керек? Содан кейін мүгедек жандарға қалай тағайындалады? Осы жөнінде түсіндіре кетсеңіз. Енді бұл кісі айтып отыр ғой, өтініш тапсыра алмай отырмын деп. Жаңа айтып отырмыз, бұл өтінішті тапсыру мерзімі 1 қыркүйекке дейін. Бұл кісілердің мүмкіндіктері бар. Жаңағы осы шілде айына төленетін 42500 теңге көлемінде көмекті 1 қыркүйек 2020-ға дейін өткізе алады. Бұл кісілер бүгін уже не қалса бүгін өткізіп отыр. Сол себептен жаңа порталда кішкене ақаулар болып тұрған шығар. 1 қыркүйекке дейін өткізе алады. Ал енді екінші сұрағы әйел мүгедек деп отыр. Егер мүгедек болса, жаңағы мемлекеттік бюджеттен мүгедектігіне байланысты жәрдемақы төленеді. Бұл кісі егер мүгедектік белгіленсе, мемлекеттік әлеуметтік сараптамадан мүгедек белгіленсе, мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы төленеді. Мүгедектігіне байланысты республикалық бюджеттен. Ал егер бұл кісі мүгедектігіне дейін қосымша жұмыс істеп жүрген жағдайда, жаңағы әлеуметтік аударымдар аударылып жүрсе, біздің мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына жаңағы мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақысына байланысты қосымша еңбекке қабілетінен айыруына байланысты әлеуметтік төлем төленеді. Түсінікті. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Байланысқа қосайық. Қайырлы кеш, көрермен. Сіз байланыстасыз, тыңдап тұрмыз. Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Сауалыңызды қоя беріңіз. Сіздерден білейік керек. 2 рет 42500 алып. Иә. Енді соған қайтадан документ өткізейік деп біз почтаға хабарластық. Жібердік, 2 рет алған адамдар қайтадан алынбайды дейді, деп жатыр. Неге ол алынбайды десек, ол не президент шығарған несі дейді, бізге дейді. Сонда енді қалай болады, сонда бұл енді түсінбедік біз соны. Кешіріңіз, сізге сұрақ қоюға бола ма? Сіз қай жерде жұмыс істейсіз? Жоқ, мен күйеуім алған ғой, жолдасым. Жоқ, қай жерде істейді? Күйеуім, жолдасым жұмыс істемейді. Ешқандай қызмет істеген жоқ? Қызметте болған жоқ? Деген ғой, Атырауда істеген, Атырауда жабылып қалды, содан қазір қайтып келді. Енді таксовать етіп жүрген қазір машинада жүрмей қалды. Мен өзім ғана жұмыс жасаймын. Күйеуім бірақ 2 рет алды. Енді 3 ретінде төленбейді деп жатыр. Бұған енді біз жауап беретін болса жаңа айтып отыр ғой. Жолдасым Атырауда жұмыс жасайды. Қазір жабылып қалды, жұмыс жасамайды деп. Себебі бұл жағдайда жеке талқылағанымыз, тексергеніміз дұрыс болады. Себебі егер олар
Атырау жақтан жалақсы сақталмайтын еңбекке жіберілген адамдар болса, оның Атыраудағы жұмыс беріп отырған адамы сол кісіні тізімге енгізіп, мынау адамы менің ақысы сақталмайтын демалысқа жіберілген деген өтініш. Демек, мынандай жағдайда жұмыс берушіге хабарласу керек қой бірінші? Жұмыс берушіге хабарласу керек. Сол кісінің өтініш өткізу арқылы. Жалдамалы жұмыс болса, жұмыс беруші өткізеді бұл жерде. Көріңіз бе? Өткен жылғы, өткен айдағы 45-55-тің айырмашылығы, бұл жерде егер жалдамалы жұмысшылар болып істесе, жаңағы орта және шағын кәсіпорын жұмыс істейтіндер, бұл кісілер үшін жұмысшылардың өткізудің қажеті жоқ. Бұл жерде жұмыскерлер, жұмыс беруші өткізеді бұл кісілер үшін. Яғни азаматтардың құжаттарын алып жан жаққа сабылуының ешқандай қажеттілігі жоқ, тек қана өздері өткізеді. Егер өзі жеке кәсіпкер болса, және дара кәсіпкер болса, жаңағы сот орындаушы, адвокат, нотариус, медиатор болса, және де азаматтық құқық сипаттағы шарт бойынша табыс алатын, кіріс алатын азамат болса, және бірыңғай жиынтық төлем төлеушісі болып табылса, өз атынан өткізеді. Ал егер жаңағы жалдамалы жұмысшы болса, бір жерде жұмыс істеп жүрсе, онда олар үшін өткізудің қажеті жоқ, онда система қабылдамайды ақпараттық жүйе. Оны тек жұмыс беруші өткізе алады. Ерқанат мырза, бүгін ЕГОВ порталының басты бетінен мынандай ақпараттарды оқып қалдық. 16 шілдеден бастап 42.500 теңге мөлшеріндегі бір реттік көмекті төлеу бойынша автоматты түрде жәрдемақы тағайындауға жататын азаматтарға проактивті СМС тарату жұмысы басталды деді. Оны айтып тұрсыздар. Өз қызметкерлері үшін өтінім беретін жұмыс берушілер үшін өтінім қабылдау 20 жылғы 19 шілде сағат 10-нан басталады деді. Демек, біз әрбір күнге бөліп тастадық, бұл жөнінде түсіндіре кетсек, бұл қалай? Жаңа айтып өттім ба, кешеден бастап, жаңағы проактивті түрде бірыңғай жиынтық төлем төлеушілерге жаңағы өздерінің SMS хабарлама келді. Сіз жаңағы шектеу шараларына байланысты табысыңыздан айырылдыңыз ба? Растайсыз ба? Растасаңыз бірді басыңыз, егер де растамасаңыз екіні басыңыз деген. Сондай кешеден бастап жаңағы бірыңғай жиынтық төлем алушыларына келді. Бүгіннен бастап жаңағы дара кәсіпкерлер, жеке кәсіпкерлер, азаматтық құқық сипаттағы шарт бойынша жеке тұлғаларға бүгін өтініш тапсыруға болады. Қабылдай береді. Ал жаңағы өзінің жалдамалы жұмысшыларына жұмыскерлер, жұмыс берушілер өткізген жағдайда оларға жаңағы 19 шілдеден бастап өтініш тапсыру керек. Бүгін тапсырудың қажеті жоқ. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Байланысқа қосайын. Көрермен, сіз байланыстасыз, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Мен сізге сұрағым бар еді. 42 мың жайында. Айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Алло, сәлеметсіздер ме? Мына 42 мың жайында білейік деп едік. Алдында бересіміз, жолдасымыз екеуміз заявка бергенде екі ай алғанбыз. Бұл кісі жекеменшік, анау такси жүргізуші болған, жекеменшік бересіне. Мен асханада аспазшы болып істегем. Қазір жұмысымыз тоқтап қалды. Сол бойынша біз ала аламыз осы үшінші рет. Рахмет, сауал түсінікті шығар. Жаңа тағы да түсіндіріп тұр, егер де аспазшы болып жаңа жұмысы қазір тоқтатпаса, жаңағы анықтау керек жұмысшыдан, жұмыс берушіден анықтау керек. Ол жаңағы мына шектеуші шараларына байланысты бұл кісі жаңағы жалақы сақталмайтын демалысқа кетті ма? Егер кеткен жағдайда, онда жұмыс берушісі бұл кісіге өтініш беру керек. Жаңағы 42.500-ге. Ал жаңағы күйеуім таксист дейді, бұл ер күйеуінде соңғы осы бірінші жартыжылдықта 2020 жылы қаңтар айы мен жаңағы маусым айының аралығында бұл кісіде бірыңғай жиынтық төлем аударылған болса, бұл кісі төлем өткізуге құқығы бар. Яғни ол ресми тіркелген такси қызметі болу керек пе? Әрине. Әлеуметтік желіден тағы да мынандай бір сұрақ келген екен. Сәлеметсіздер ме? Мен ресторанда музыкант болып істейтін едім, бірақ жұмыскер деп тіркелмегенмін. Қазір ресторандар тоқтап тұр, мен 42.500 теңгені ала аламын ба дейді. Енді қараңызшы, бұнда бұл кісі осы уақытқа дейін жаңағы музыкант болып істеді, бірақ бейресми ретінде өзін тіркеген жоқ, ешқандай жаңағы бірыңғай жиынтық төлем болсын, жаңағы өз үшін әлеуметтік аударымдар, жаңағы жеке кәсіпкер ретінде тіркелген жоқ. Ал енді мына төтенше осы шектеуші шараларына байланысты бұл кісі өзіне бірыңғай жиынтық төлем аударып өтініш тапсырған жағдайдың өзінде бұл кісіге әлеуметтік төлем тағайындалмайды. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш, көрермен. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам, сауалыңызды қоя беріңіз. Мен осы қалам тұрғынымын, екінші топ мүгедекпін, 2009 жылдан бері қарай. Қоятын сұрағым былай болып тұр ғой, өткенде біз біргеміз деген программамен 50 мыңдық нені ала алмадық. Ол кімге беріп, кімге бой жарқан, біріне барсаң біріне сілтейді. Бұлатнаға барсаң көрсемізге сілтейді, көрсеміз Акиматқа сілтейді, Акимат не білмеймін, бір отанға сілтейді. Сонымен ессіз қандай ештеңке таппаймыз. Көрсеміздер тағы 100 мың түскендерге қайтып алып жатыр деп естейміз, оның да несі бар. Енді осы жол білмеймін, 50 мыңдық көмек бола ма бізге, болмай ма инвалидтерге? Көрермен, дәл қазіргі уақытта сіздің мүгедектігіңізге байланысты үкіметтен көмек алып отырсыз ғой, төлем жасалып жатыр ма? Қандай? Мүгедектігіңізге байланысты. Мен өзім жасым келген адам, 53 жылғымын. Жақсы. Мен жаңа мүгедектікпен шыққан пенсияға.
жасым келген кезде. Рахмет көрермен сауалыңызға. Түсінікті шығар. Жауап берейік. Бұл енді 50 мың теңге, 42 500-ге қатысы жоқ төлем десек болады. 50 мың теңге жаңаған бірінші төтенше жағдай кезінде біз біргеміз қорының есебінен төленген болатын. Бұл қайырымдылық. Қайырымдылық есебінен төленген болатын. Бюджеттік төлемге жатпайды. Ол кезде бірінші екінші топтағы мүгедектерге төленген болатын. Сол үшін бұл кісі біздің басқармаға тікелей хабарласып, қай топтағы мүгедек екенін, қай жерде тіркелген екенін, және қандай себептермен бұл 50 мың теңгеге ілікпей қалғанын айқындап хабарласуымызға болады. Басқарма жаңағы жұмыспен қамту және де үйлестіру басқармасына біздің хабарласуын сұраймын. Енді жаңа өздеріңіз айтып жатсыздар, бұл біз қазір айғайға аттан қосып, барлық мына порталдардың барлығын түгел жұмысын қиындатып, дәл қазір өтініш беруіміз міндетті емес. Қыркүйек айына дейін қабылдана береді деп жатырмыз. Бұл шілде айына ғана тағайындалған көмек. Бір реттік көмек. Сонда бұл айдың аяғына дейін біз төлемді бәріне жасап тастаймыз деген әңгіме емес. Бұл 42-те өткізсе, сол төлем түсе бере ме? Сол жағын ашып айтсаңыздар. Негізі 42-ке дейінгі берілген мерзім бұл азаматтардың ыңғайы үшін берілген мерзім болатын. Маржан ханым, бұл сұраққа қазір жауап берейік көрерменіміздің сауалынан кейін бірге. Көрермен, сізді тыңдап тұрмыз. Байланыстасыз. Алло, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Мен тыңдап тұрмыз көрермен. Айта беріңіз. Мен алдында берген кезде екі ақша тұрған. Қазір енді бала уже бірге толып кетті, ол ақша тоқтап қалды. Енді мен саяққа бере аламын ба, жоқ па, қалай істеуге болады? Екі сұраққа бірдей жауап. Рахмет көрермен сауалыңызға, екі сұраққа бірдей жауап берейік. Жақсы. Жаңағы бірінші 42-ке дейін дегеніміз бұл енді азаматтардың ыңғайы үшін жасалған мерзім. Себебі жаңағы алдымызда шілде айының уақыты бар, тамыз айының уақыты бар. Бірінші 42-ке дейін барлық өтініштерді түгел қабылдап алып, осы 42500-ге түсіп отырған адамдарды төлемақысын тиісті түрде жасап үлгерудің мақсатында жасалған мерзім. Біреудің бір құжаты дұрыс болмай қалады, оны қайта беруге тура келеді. Бір жерде бір нәрсесі ыңғайы келмей қалады, сол үшін азаматтардың ыңғайына қарай жасалған. Ал егер ол 1 сентябрьге дейін, 1 42-ке дейін өзінің өтінішін берсе, өтініштің қаралу мерзімі, төлеу мерзімі, оны ары қарай жолдау мерзімдерінің бәрі жұмыс күніне бөлініп тастаған, ол өз ретіменен беріліп отырады. Ешкім 42-ті күтіп отырмайды. Ол біріншіден. Екінші сұрағы бойынша, жаңағы декреттік отпускадағы адам 1 жасқа дейін ол төлемақы алды мемлекет есебінен. Енді 1 жасқа бала толғаннан кейін егер ол жұмысқа шыққан адам болса, не жеке кәсіпкер болып жұмыс жасап отырып, шектеуге түскен адам болса, немесе бір кәсіпорынның қарамағында жұмыс жасап отырған кәсіпкер болса, сол тәртіп болады. Ал егер ол үйде отырып жұмыс жасап отырмаған адам болса, бұл 42500-ге өтініш бере алмайды. Енді біз бір хабардың аясында барлығын бірдей хабарласып жатқан көрерменіміз де көп, әлеуметтік желіге жазып жатқандар да өте көп. Барлығын түгел дерлік қамти алмайтын шығармыз. Десе де өзінің сұрағы бар азаматтар, сіздердің қандай қауырды желілеріңіз бар? Қайда хабарласу керек? Кімнен ақыл кеңес алу керек? Қай жаққа хабарласады? Біздің байланыс нөмірлеріңізді айтасыз ба? Байланыс нөміріміз мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорының Алматы облысы филиалының нөмірі 60126 нөміріне хабарласа болады. Тағы бір рет қайталап жіберіңіз. 60126. 1026. Бұл сіздердің қауырт желілеріңіз арқылы барлық ақыл кеңес жаңағы түсінбеген шаралардың барлығын осыдан түсінеді ғой. Қадірлі көрермен, ескерте кетейік, біздің санаулы ғана минуттарымыз қалды. WhatsApp әлеуметтік желісіне хат жолдаңыздар. Сіздердің хабарласып толассыз звондап жатқандарыңыздан деп айтайын түсінікті жалпақ тілмен. Мен мына жердегі хаттарды оқи алмай тұрмын, сондықтан 400109 біздің байланыс нөміріміз. Ал WhatsApp әлеуметтік желісіне хат жолдаңыздар. Хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш көрермен. Алло. Сәлеметсіз бе? Алло, қайырлы кеш, сәлеметсіздер ме? Айбек бота, мына бүгін анау 42500 теңге жөнінен анау сұхбат беріп отыр екен, жаңа ғана қосылып отырмын кеш қалып. Мен айтайын дегенім, менің ұлым жаңағы стройкада жай жұмыскер. Соған анау алдында 2000 қанша ұтып отырмын, сол есіпті дей ма? Соны төлегенбіз, екі рет алды. Енді үшінші ретінде жаңағындай неғылайық түсік, соған қайтадан заявка беру керек пе? Бағана выплатный центрға барсам айтады, ол кісілер айтады, жаңағы неге бар дейді, Корсабезге.
осының жағдайын түсіне алмай отырмыз. Үшінші рет тағы бере ме, бермей ме? Сонан кейін анау басшыларға заявка немен дейді, қарамағанда істеген адамдарға, солар не қылып, бұл жалдамалы жұмыс қой, мен соған түсінбей отырмын. Жұмыссыз отыр ғой, мысалы қазір балалар. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, біз хабарымыздың басында айтып кеткенбіз, бірақ дегенмен эфирге кешуілдетіп қосылып жатқан көрермендеріміз үшін тағы да бір мәрте түсіндіре кетейік. Бұл жаңағы көрерменнің сұрағына байланысты, енді құрылыс саласында жұмыс жасайды дейді, бірақ қазір бізде бас санитарлық дәрігердің қаулысыменен құрылыс саласы тоқтатылған жоқ. Құрылыс саласы өз жұмысын өз бабында жалғастырып жатыр. Сондықтан бұл кісінің сұрағыменен жеке тағы да индивидуально дейміз ғой, шұғылдануған дұрыс болатын еді. Қазір бұл төлем ақыны кімдер алады? Жалақы сақталмайтын демалыста жүрген жұмыскерлер. Олар үшін жұмыс беруші арыз береді. Дара кәсіпкерлер, яғни дара кәсіпкерлер және жеке практикамен айналысатын адамдар шектеу шараларына байланысты олардың іс-әрекеттерін тоқтатып тастады қаулыменен. Қазір біз білеміз, жаңағы сұлулық салондары, шаштараздар, бұлардың бәрінің жұмыстары тоқтап тұр. Яғни жаңағы санвырашының қаулысыменен бұларды шектеудің ішіне түсіп тұр бұлар. Сондықтан бұлар өздері үшін барлық өздеріне ыңғайлы әдістемелерменен арыз өтініштерін береді. Азаматтық құқықтық сипаттағы шарттар бойынша кіріс алатын жеке тұлғалар, яғни нысанасы жұмыстарды орындау, қызметтерді көрсету болып табылады. Бұны былай толығырақ түсіндіріп кетсек, мысалы, бұл сұлулық салонының жұмысы тоқтап тұр ма, оған келісім шарт бойынша бүткіл керек жарағын бір кәсіпкер әкеп береді. Сол кәсіпкер салонның жұмысы тоқтағаннан кейін кәсіпкердің алып келетін дүниесінің де керектігі жоқ. Яғни бұл осы төлемге түсіп тұр, себебі оның алып келіп отырған дүниесі келісім шарты жұмыс жасамай тоқтап тұр қазіргі кезде. Және де бірыңғай жиынтық төлем төлеуші болып табылатын жеке тұлғалар. Осы бес категориядағы адамдар. Енді мынандай бір заңды сұрақ туындауы мүмкін. Менің жұмыс беруші тарап ешқандай өтініш жібермеді, оның орнына мен өзім жібере салсам, бұл өтінішім қабылдана ма деген? Жоқ, қабылданбайды. Қазір қабылданбайды. Өткен жолғы төлемде жаңағы жұмыскерлердің өзі өткізе алатын болатын. Тек жұмыскер емес. Бір жолы тек жұмыс беруші ғана өткізеді. Әлеуметтік желіден тағы да бір хат түскен екен. 19 шілдеге дейін еңбек демалыстан, одан кейін жұмыссыз боламын. Мен өтініш бере аламын ба дейді. 19 шілдеге дейін еңбек демалысында, одан кейін бұл кісі жұмыста жоқ. Шілде айында егер оның табысы болған болса, онда ол төлемақыға ілікпейді. Сол үшін бұл да жекелей өзіменен сөйлесетін жағдай болып табылады. Енді кімдер ала алмайды, соны айтып өтсек. Болады, болады, рұқсат, иә. Мысалы, шектеу шараларына байланысты кімдер ала алмайды. Бұлар біріншіден жұмыс берушінің, жаңа дара кәсіпкердің, және жеке практикамен айналысатын азаматтардың, және азаматтық құқықтық сипатта шарт бойынша қызмет көрсететін кісілердің қызметі шектеу шараларына байланысты тоқтап тұрмаса. Яғни тоқтап тұрмай жұмыс істеп отырса, олар ала алмайды. Екіншіден, жалақы сақталмайтын жаңа еңбек демалысын қоспағанда, жаңа айтып отырсыз ғой, жаңа еңбек демалысында жалақы төленетін. Еңбек демалысында және де әлеуметтік демалыста болса, бұл кісілер ала алмайды. Үшіншіден, еңбек заңнамасына сәйкес жаңағы мына шектеу шараларына байланысты жұмыс тоқтап тұрса, және де сол кісі, сол қызметкер жұмыстан шығып кеткен жағдайда, жаңа айттық қой, бізден басқа төлем төленеді деп. Сол кісілер ала алмайды. Үшіншіден, азаматтық құқықтық шарт бойынша қызмет көрсететін азаматтар осы бірінші жартыжылдықтың ішінде өздерінен жаңағы зейнетақы жарналары аударылмаса, бұлар ала алмайды. Бесіншіден, бірыңғай жиынтық төлеушілері осы бірінші жартыжылдықта бірыңғай жиынтық төлеу фактісі болмаса, яғни сол кісілер ала алмайды. Сонымен қоса зейнетақы төлемін алушылар, жәрдемақы алушылар, атаулы әлеуметтік көмек алушылар және де мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан әлеуметтік төлемді алушылар бұл төлемді ала алмайды, және де жұмыспен қамтуға жәрдемдесу шараларымен қамтылған адамдар, және де осы шектеу шараларына байланысты жаңағы бейресми жұмыста тіркелмей, енді ғана барып өздері ЕСП аударған адамдар, жаңағы бірыңғай жиынтық төлем аударған адамдар, ол кісілер ала алмайды. Және де қылмыстық атқару жүйесінің қызметінің адамдар ала алмайды, яғни сотталып кеткен адамдар солар ала алмайды. Және де бір жолғы төлем алушының жоғалтылған кірісін қалпына келтіруіне байланысты
азаматтар ала алмайды. Осы 8 санаттан. Жақсы, біздің санаулы ғана минуттарымыз қалған екен, эфирімізді аяқтауымыз керек. Соңғы үлгергенше бір сұрақты оқиын, қысқа нұсқа жауап берсеңіздер. Сәлеметсіздер ме? Мен декретке шыққанда карантин уақыты болған. Декретіңізді тапсырғанымда маған отказ келді дейді. Мен босанып алдым, төлемдерімді ала алмай отырмын дейді. 5 ай болды. Осындай жағдайда 42500 берілеме, жолдасымда жұмыссыз, ол кісіге де басында бір рет берілген, екіншісі берілмеді. Мен құжаттарымды жасай алмай жүрім, карантин деп көп жер жабық дейді. Баласы бір жасқа толмаған болып тұр ғой. Бір жамас бір жасқа толмаған болса, ол бірақ ешқандай жаңағы декреттік нелерімді ала алмай отырмын дейді төлемдерімді. Декрет төлем болғанда ол мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төлен, декреттік төлем. Бұл кісі жаңағы может мүмкін өзінің табысын растай алмай жүрген шығар. Декрет төлем қандай себептермен ала алмай жүрген, оны анықтау керек. Тағы да бір сұрақ келген екен, 42500 теңгені сол қаржына әркімнің өз зейнетақы қорынан төлейді дейді, сол қаншалықты рас дейді? Жоқ, ол біздің мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төленеді. Бұл қорға түскен аударымдар, яғни біздің әр қайсымыздың жұмыс істегеніміз үшін жұмыс беруші тарапынан жаңағы жалақымыздан 3,5% есебінде аударып отыр мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына. Бұл жұмыс беруші тарапынан есептеледі. Ал жаңағы зейнетақы қорына аударылатын аударымдар бұл әр жұмысшының өзінің жалақысынан ұсталып отыр. Сол себептен бұл шындыққа жанаспайды. Бұл төлем тек мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төленеді. Тағы да біз қосымша айта кететін жағдай бұл жерде. Уақытымыз аяқталып жатыр. Жұмыс берушілер жұмыссыз қалған адамға өтініш бере ме, бермей ме деген сұрақ көп адамды толғандырады. Қазір аудандық әкімдіктер барлық жұмыс берушілерменен тікелей жұмысын бастап кетті. Егер жұмыс беруші өзің жұмыскері үшін өтініш бермеген жағдайда еңбек инспекциясының құзыретіне жүгіну керек екендігін және де сондай қақы бар екенін түсіндіріп өткеніміз дұрыс болар. Маржан ханым, Ерғанат мырза, бүгін уақыттарыңызды бөліп студиямызға келгендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Бұл мәселе бүгінгі эфирмен шектелмейді, алдағы аптада тағы да шақыртулар болса біздің студиямызға келіп халыққа түсіндірме жұмысын жүргізуге ынталысыздар ма? Ынталымыз. Амандық болса, иә, қадірлі көрермен, біз тағы да бұл жөнінде эфирде сіздерге түсіндірме жұмысын жасайтын боламыз. Ал қандай да бір мәселемен түсінбей жатқан ақыл кеңес керек болатын болса, жаңағы қонағымыз айтып кеткендей 60-10-26 нөміріне хабарласу арқылы өздеріңізге тиесілі ақыл кеңесті алсаңыздар болады. Мен сіздермен қоштасамын. Аман болыңыздар, үйде болыңыздар, өзіңізді де өзгені де сақтаңыз.